Жаңа оқу жылында мектеп оқушыларын 100% ыстық тамақпен қамту жоспарланған. Бұл туралы облыстық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаменті мамандары хабарлады. Білім ошақтарында ыстық тамақ қалай ұйымдастырылады? Ас мәзіріне қандай талаптар қойылған? Тілшілеріміз анықтап көрді. Мектеп оқушыларының тамақтануы олардың денсаулығы үшін маңызды. Баланың физикалық дамуына, ақыл-ой жұмысына және әл-ауқатына айтарлықтай әсер етеді. Жаңа 2024-2025 оқу жылында оқушылар 100% ыстық тамақпен қамтамасыз етіледі деп жоспарланып отыр. Бұл орайда эпидемиолог мамандар негізгі талаптарды ұсынады. Күнделікті рационға міндетті түрде ет, сүт, қара бидай немесе бидай наны, көкөністер және қант қосылу керек. Ал 2-7 күннің ішінде міндетті түрде балық, құс еті және ірімшік сияқты тағамдар қосылады. Мектептердегі тағамның сапасы бағаланып, арнайы журналға жазылады. Тексеруді медициналық қызметкер немесе мекеме басшысының бұйрығымен тағайындалған жауапты тұлға тексереді. Сондай-ақ балалардың тамақтанатын орнында міндетті түрде әкімшілікпен бекітілген ас мәзірі ілінуі тиіс. Тағамның атауы мен шығынды қоса көрсету талап етіледі. Балалардың тамағына тартылған жұмысшылар міндетті түрде жеке медициналық кітапшалар болу керек, және осы жұмыскерлер арнайы медициналық тексерістен өтіп, санитарлық минимумнан өтулері тиіс. Сондай-ақ эпидемиологтер мектеп асханасында жарамдылық мерзімі өтіп кеткен тағамдарда сапасыз көкөністер мен жемістерді, кілеге қосылған өнімдерді, саңырау құлақ пен квастарды пайдалануға қатаң тыйым салынғанын хабарлады. Бұл шектеудің қатарына кофе, энергетикалық сусындар, алкоголь, газдалған сусындар және өсімдік майлы балмұздақтар да кіреді. Айым Сүлейменова, Алик Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.